Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер, бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Алдымен әдеттегідей аңдатпаға көз жүгіртейік. Ақылды аялдамалар қайда жоғалды? Қалалық қазынадан бөлінген 10 миллион 500 мың тенге желге ұшты ма? Облысымызда жұмыс жасайтын жалғыз медбикелік көмек көрсету ауруханасы еріктілердің қолдауына зәру. Ертеңгі күнге үміттене де, күдіктене де қарайтын науқас жандардың күн тәртібі қандай? Сәлден соң. Қарағанды облыстық мәслихат депутаттарының сайлауына 42 үміткер қатысатын болады. Бүгін аймақ басшысы ұсынылған үміткерлердің тізімін бекітті. Жаңалықтарымызды рет-ретімен тарқатайық. Қарағандылықтардың қолайлығы үшін орнатылған ақылды аялдамалар жұмысын тоқтатты. 2014 жылы іске қосылған ақпараттық табло қоғамдық көліктердің қозғалысын көрсетіп, қажетті автобустың қашан келетіндігінен хабардар етуі тиіс болатын. Дегенмен, бұл қуаныш та ұзаққа жетпеді. Бір істеп, бір істемей жүрген ақпараттық тақта аялдамалардан мүлдем жоғалды. Ақпараттық табло қала орталығындағы 5 аялдамаға орнатылған болатын. Бастапқы жоспар бойынша ақылды аялдамалардың саны 21-ге дейін жеткізу көзделген еді. Жаңашыл құрылғын әр қайсының құны 500 мың теңге көлемінде. Инновациялық жобаға қалалық бюджеттен 10 миллион 500 мың теңге бөлінген еді. Аялдамалардан алынып тасталған тақталардың тағдырын білу үшін қалалық әкімдікке хабарластық. Анықтағанымыз, жауапты мекеме басшылығы істен шыққан ақпараттық таблоларды қайта жөндеп, операциялық жүйені жаңартуды қолға алыпты. Тіпті алдағы уақытта жаңартылған жүйеде жолаушыларға қалай пайдалану керектігі жайында түсініктеме беретін қосымша орнатуда көзделініп отыр. В настоящее время қазіргі уақытта ақпараттық таблолар баптауларын жөндеу мен қосымша функциялар орнату үшін алынып тасталды. Жаңа нұсқалы операциялық жүйе орнатылуда. Құрылғылардың істен шығуына жолаушылардың дұрыс қолданбауы вандалдардың қиратуы мен Қарағандының қатты аязды себеп болып отыр. Ақылды аялдамалардың шаһар тұрғындары үшін қажеттілігін анықтау үшін сауалнама жүргізіп көрдік. Сұралғандардың көпшілігі ақпараттық тақталардың қолайлылығын айтып, жобаның өміршеңдігін білдірді. Әрине болады. Қарап тұрасың, нешеде келетін автобустардың уақытын білуге. Әрине керек. Әрине жақсы, ыңғайлы ғой өзі олар. Мүмкін басқа біреуге керек шығар. Бизнес андай мындай маған керек емес ол. Өйткені пенсионерлерге не очень-то. Мен анау Югостықтың Техаста тұрамын. Тихо, мирно. Менің ойымша өте дұрыс, себебі остановкаларда тұрған кезде біз біліп тұрамыз, көреміз, яғни автобус қай уақытта келетінін, уақыт бойынша өте тиімді. Керек өте жақсы ғой, керек. Қалалық әкімдік қызметкерлерінің сөзіне сенсек, жөнделген ақпараттық тақталар келесі аптада қайта іске қосылатын болады. Ал олардың санын арттыру мәселесі мен жобаның болашағы алдағы уақытта белгілі болмақ. Алмас Мұсабеков, Рустам Беков, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Медбикелік көмек көрсету ауруханасы еріктілердің қолдауына зәру. Айықпас дерттің соңғы кезеңіндегі науқастарды бағып күтетін хоспис қызметкерлері қала тұрғындарын сауапты іске шақырады. Қар күреп, төңіректі абаттандыру секілді шаруашылықтан бөлек емделушілермен әңгіме құрып, олардың мұң мұқтажын тыңдаудың өзі тауқымет тарқандарға үлкен қуаныш сыйлайды. Александр Кимнің хоспистен орын тепкеніне бір жарым айдан асқан. Жастайына мүгедектік арбасына танылған ол, мұнда келуге өзі тілек білдірген екен. Ә дегенде жібергілер келмеген жақындары Александрдың шешімімен бірден келіспеген көрінеді. Ағайынға ауыртпашылық түсіргісі келмегендіктен осында. Александр мүгедек болсам да жылдамдықты жақсы көремін дейді. Жұбаны шететін жалғыз ермегі жаңа жыл қарсаңында еріктілер ұйымы сыйға тартқан мына планшет. Мобильді құрылғыдан автомобильді жарыс ойындарын ойнағанды ұнатады. Алдағы уақытта ғаламторға қосылсам деген арманы да бар. Бұл жердің медбикелері өте қамқор, мейірімді, тіл алғышандар, бізді түсінеді, тамақтары да жақсы. Мұнда өзімді үйде жүргенде еркін сезінемін. 2006 жылы алғаш ашылған хоспис бөлімшесі 25 орында. Көбіне мұнда дауасыз дерттің соңғы кезеңіне жеткен науқастар келеді. Бөлімшеде 5 медбике еңбек етеді. Емделушілердің көбі төсекке танылғандықтан медбикелердің жұмысы қиын. 3 мезгіл науқастарды тамақтандыру, төсек орындарын ауыстыру сынды күтіп бағу шаралары физикалық әрі моральды тұрғыда қатты шаршататындығын айтады. Өзім осы жерде 15 жыл жұмыс істеймін. Медсестралардың бәрінің жастары келген 50-ден асқан. Жұмысымыз өте қиын. Хоспис соның ішінде моральдық жағынан адамдар шаршап шығасың жұмыстан шыққанда.
Хосписке дін өкілдері мен еркілер келіп қолай көрсетіп жөйтін көрінеді. Дегенмен көмек қашанда аздық етпейді. Емделушілерді тазауаға шығарып, олармен әңгімелесіп, төнеректі абаттандыру үшін де еркілердің белсенділік танытып, қол ұшын беруі өте қажет дейді мекеме меңгерушісі. Жастар мен еріктілерді көмек көрсетуге шақырамыз. Материалдық жағдайдың жетіспей жатқандығы түсінікті әрине, бірақ бізге міндетті түрде қаржылай көмек керек емес. Ауламызды абаттандыруға емделушілермен әңгімелесіп, оларды күтуге қолғабыс етсе жеткілікті. Бұл сауабым мол іс. Медбикелік көмек көрсету ауруханасы бүгінгі таңда қазыналық кеңсе емес, қарапайым үйдегі көңіл-күйді қалыптастыру үшін жұмыс жасауда. Бұл жерде ешкім де өлім мен дерт жайында жақ ашпайды. Әңгіме ауа райы мен телебағдарламаларды талқылау төңірегінде өрбейді. Десе де науқас жандар жаңа адамдармен танысып, наздарымен бөлісуге әсте қарсы емес. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Еліміздің білім және ғылым министрі ауысты. Үш жылға жуық аталмыш қызметті атқарған Аслан Сәрінжіповтің орнына президент жарлығымен Ерлан Сағадиев тағайындалды. Ерлан Кенжеғалиұлы Сағадиев 1966 жылы дүниеге келген. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің түлегі. Мамандығы экономист. 1993 жылы Миннесота штатының университетін бітірді. Қолданбалы экономика департаментінің ғылым магистрі атағы бар. Ерлан Сағадиев 1990 жылы сыртқы істер министрлігінде халықаралық экономикалық қатынастарды дамыту қызметінде еңбек еткен. Дүниежүзілік банкінің ауыл шаруашылығы департаментінің ахуалын талдау жөніндегі ассистенті, Шығыс Еуропа, ТМД елдерінің кураторы болған. 2012-2013 жылдары Қазақстан Республикасы премьер-министрінің кеңесшісі қызметін атқарды. 2014 жылдың тамыз айында Қазақстан Республикасы инвестициялар және даму министрінің орынбасары болып тағайындалды. Ерлан Кенжеғалиұлы еліміздегі халықаралық IT университеті мен халықаралық бизнес университетінің негізін қалаған. Аздаған жарнамалық үзілістен кейін жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар ағайын. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Галвин. А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Хабарымызды жалғастырамыз. Ағымдағы жылы Қарағандыда қылмыстық карта электронды жүйесі ашылады. Бұл қоғам өкілдеріне ішкі істер органдарының жұмысын бақылауға алуға мүмкіндік береді. Осылайша енді құқық бұзушылық статистикасын онлайн режимде бақылауға болады. Интернет порталда орын алған заң бұзушылықтың бәрі тіркеледі. Карта жабық немесе қызметтік ақпарат емес. Кез келген ғаламтор пайдаланушысына тіркеліп, ақпарат қарауға рұқсат берілген. Қазақстанда енді қылмыстық карта электронды жүйесі пайда болмақ. Бұл полиция қызметкерлерінің жұмысын бақылаудың және халық сеніміне ие болудың таптырмас жолы. Картадан қаладағы ең қылмысты жерлерді көруге болады. Бір айдың ішінде үш рет қылмыс жасалған орындар қызыл түспен белгіленеді. Интернет порталы ашық және жабық болып екі бағанға бөлінген. Бірінші бөлімі интернет қолданушыларына, екіншісі құқық қорғау органының қызметкерлеріне арналған. Бұл картаның басты мақсаты барлық құқық бұзушылықтарды көрсетіп тұрады. Аталмыш ғаламтор порталында қылмыстық карта электронды жүйесі 2016 жылдың соңына қарай қолданысқа беріледі. Жаңа ресурс қылмыстың бетін ашуға септігін тегізе алады. Заң бұзушылық куәгері болған кез келген тұрғынның оқиғаны фото немесе видеоға түсіріп, сайтқа жедел салуға мүмкіндігі бар. Тәртіп сақшылары түскен материалмен бірден танысып, тергеу шараларына кіріседі. Қазір қылмыс картасы жан-жақты қамтылып әзірлену үстінде. Биылғы жылдың соңына дейін сайт интернет қолданушылар игілігіне беріледі деп жоспарланып отыр. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ағымдағы жылы шахарымызда 16 кәсіпорын бой көтеріп, 1000-ға жуық жаңа жұмыс орны ашылады деп жоспарланып отыр. Өнеркәсіптік өндіріс көлемі 270 миллиард теңгеге жетпек. Сондай-ақ 3-ші электр орталығынан оңтүстік шығыс ауданына дейінгі жылу желілері жаңартылады. Облыс әкімі мен халық алдында есеп берген шахар басшысы Нұрлан Әубәкіров өткен жылдың жетістіктерімен бөлісіп, биыл атқарылатын жұмыс жоспарын таныстырды. Қала әкімінің есебін тыңдауға жиналған халықта есеп болмады. Залдан ине шаншар орын таппағандар әкім сөзін есіктің сыртынан тұрып тыңдауға мәжбүр болды. Әңгіменің әлқиссасы өнеркәсіп саласында жеткен жетістіктермен басталды. Индустрияландыру картасы бойынша еліміздің үдемелі индустриалды инновациялық дамуының бірінші 5 жылдығында іске қосылған 24 жобаның өндіріс көлемі 27,9 миллиард теңгені құраған. Еңбек нарығында халықты жұмыспен қамтуда 12811 адам тұрақты және уақытша жұмыс орындарымен қамтылған. Қала бойынша мүмкіндігі шектеулі 20 мыңнан астам жандарға оңалтудың жеке бағдарламасына сәйкес жүргізілетін барлық қызметтер шығыны бюджет есебінен өтелінді.
Мүмкіндігі шектеулі балаларды әлеуметтік қорғау бойынша екі мектепте инклюзивті білім беріледі. Әлеуметтік жағдай төмен 2109 балаға тегін тамақтар беріледі. Осылайша әр саланың жеткен жетістіктерін жекелеп тізбектеп шыққан әкімге тұрғындар өздерін мазалап жүрген, әлі күнге дейін шешімін таппай келе жатқан түрлі сауалдарды қарша боратты. Мен осы үй алуға өзіңізге тұрғаныма мен 11 жыл болады, 11 жылдан асады. Мен семьямда 7 жан бар, кім жоқ, қарайтын, жалғыз ұлым да қайтыс болды. Немерем мен 2 жаста, бәріміз мен осылай жағдайда жүрміз, жеткіліксіз жағдайда. Мен ұрғанда маған арендіге жалға көмектессеңіздер екен. Көмек сұраған көпбалалы жалғыз басты анаға әкімнің берген жауабы біреу ақ болды. Озын сөздің қысқасы, үй кезегінде қанша жыл тұрса да оның барлығы арнайы бекітілген ережеге сәйкес жүргізілетінін ескертті. Егер де адамдар тұрғын үй бойынша кезекте тұратын болса, біз оларға кезектен тыс үй бере алмаймыз. Кезектен тыс тек қана Ұлы Отан соғысының ардагерлері мен жетім балалар ғана ала алады. Егер үй алу кезегінде тұрған адам 300-ші болса, онда қалған 299 адамның құқын біз бұза алмаймыз. Әкімге қойылған тағы бір басты сауал жылуға қатысты болды. Сөз алған қала тұрғыны билік өкілдеріне Анжерская, Витебская, Липецкая және Бобровская көшелерінің жөнделгеніне алғыс айта отырып, орталықтандырылған жылу жүйесіне қашан қосылатындықтарын сұрады. Бұл мәселе бірнеше жыл бойы көтеріліп келе жатқандығын алға тартты. Сондай-ақ Липецкий көшесіндегі жарықтың жоқтығын да ескертті. Біздер аталмыш көше тұрғындары сіздерден жарық пен жылу мәселелерін шешулеріңіз сұраймыз. Себебі бұл жерде мыңдаған халық тұрып жатыр. Бұл үрдістің бір жылда аяқтала қоймайтынын ескерткен әкім шаруаны біртіндеп шешетіндерін ескертті. Сондай-ақ сөз алған тағы бір тұрғын балалар алаңындағы сынып жатқан сырғанақтарды, алтыбақандарды, сондай-ақ қала көркі үшін отырғызылған жас көшеттердің қурап жатқандығын тілге тиек ете отырып, әкім жұмысына қанағаттанарлық деген баға берді. Әкім бол халқына жақын болдың сөз бар екен, сол халыққа жақындығыңыздың арқасында, облыс әкімінің басшылығының арқасында, кепендер басшылығының арқасында. Қаламыз Қарағанды облысы, бүкіл Қазақстан облыстарының алды деп мен есептеймін. Мен сіздің жұмысыңызға қанағаттанарым деген баға беремін өз басым. Тұрғындардың қордаланып қалған арыз шағымын тыңдаған әкім барлығында бақылауға аламын деп уәде етті. Алдағы жоспарлармен бөлісе отырып, жұдырықтай жұмылып бірлесіп еңбек етуге шақырды. Меруерт Балкиева, Рүстем Беков, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Алдағы облыстық мәслихат депутаттарының сайлауына аймағымыздан 42 үміткер қатысатын болады. Бұл туралы бүгін Нұр Отан партиясының ғимаратында өткен кезектен тыс жиынында белгілі болды. Өңір басшысы Нұрмұхамет Әбдібеков сайлауалды бағдарлама бойынша облыстық мәслихат депутаттығына үміткерлікке ұсынылғандардың тізімін таныстырып өтті. Партияның жаңа сайлауалды бағдарламасы ұлт жоспары 100 нақты қадам бойынша барлық бағыттағы салаларды дамыту мен қолдауға бағытталған. Бүгінгі жиында бас қосқан белсенділер мен ардагерлер партияның сайлауалды жаңа бағдарламасының басты бағыттарын талқыға салды. Жалпы 172 партия өкілі қатысқан жиында облыстық мәслихат депутаттығына үміткерлердің саны да белгілі болды. Ұлттық іс-қимыл жоспары сайлауалды тұғырнамасында көрсетілген міндеттердің мерзімінен бұрын орындалғанын атап көрсетті. Съезде партияның Қазақстан 2021 бірлік, тұрақтылық, жасампаздық жаңа сайлауалды бағдарламасы қабылданды. Бұл партиялық құжат алдағы 5 жылдағы дамудың негізгі бағыттарын айқындайды. Осыдан бірнеше күн бұрын партия съезінде қабылданған бағдарлама 2016-2021 жылдардағы Нұр Отанның межелеген жоспарларын қамтиды. Жиынға қатысқандар ұсынылып отырған басты бағыт ел дамуының уақыт талабына сай дейді. Мамандардың пікірінше кез келген дағдарыс бұл уақытша құбылыс және олар алдағы мүмкіндіктерді жетілдіру үшін ынталандырады. Бағдарламада көрсетілген межелер мен жоспарлардың барлығы толықтай орындалатын шаралар дейді. Мемлекеттің әр қарай даму жолындағы алға қойған міндеттері мен ұлт жоспарын түсіндіру барысында біз үлкен қызығушылықты байқаймыз. Кездесулер барысында көптеген сұрақтар қойып жатады. Сұрақ қойса, демек көп білгісі келеді деген сөз. Өткені жастар біз секілді әлемде не болып жатыр, біз қайда бағыт алып барамыз, болашақта не істейміз деген сұрақтарына жауап тауып жатады. Айта кетерлігі, қаңтар айынан бастап бүгінгі күнге дейін облысымыз бойынша 298 сайлауалды жиналысы өткен. Бүгінгі отырыста бір ауыздан ұсынылған үміткерлер 20 наурыз күні сайлауда өз бақтарын сынамақ. Партия өкілдері кандидаттар тізімін толықтай қолдады. Аяжан Дәулетбай, Меруерт Балкиева, Төлеген Рашитов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Теміртаулық жастар парламент пен мәжіліс депутаттарын сайлауға белсене қатысатын болады. Теміртау қалалық мәслихатының депутаты, жастар клубының төрағасы Алексей Ломакин осылай деп мәлімдеді. Теміртау жастар клубы қоғамдық бірлестігі жастар бағдарламасы аясында түрлі жұмыстарды атқарып келеді. Атап айтқанда, аула клубтарының жұмысын жандандыру, бұқаралық спортты дамыту әрі қолдау, мүмкіндігі шектеулі әрі балалар үйінің тәрбиеленушілерін қоғамға бейімдеу және көпшілікпен араласуына жағдай жасау сияқты бірнеше бағдарлама бар. Мәслихат депутаты кандидаттарды сайлаушылар азаматтық ұстанымы мен тиімді бағдарламасына қарап сайлауы тиіс дейді. Сегодня, грубо говоря, должна жалпы алғанда сайлауға жаңа команда жасақталып жатыр. Әрбір кандидат ойлану керек. Мен депутат болсам, қоғамға қандай жаңаша бетбұрыс жасай аламын деп. Егер халыққа үлкен пайдасы тиетініне сенімді болса ғана депутаттыққа түсуге болады. Халық та кімді сайлау қажеттігін өздері дұрыс таңдайды деп ойлаймын. Өзге де жаңалықтар жөнінде Теміртау қаласының тұрғыны қылмыскерді құрықтауда көмек көрсетті. Көрші пәтердегі жайсыз жайтты сезген азамат полиция қызметкерлерін шақырған. Жедел жеткен тәртіп сақшылары 17 жастағы қала тұрғынының ұрлығының үстінен түскен. Қылмыскер 88 жастағы теміртаулық зейнеткердің пәтеріне терезе арқылы кіріп, 70 000 теңге көлеміндегі ақшаны жымқырмақ болған. Дегенмен көп ұзамай ұрлықшының ізі кесілді. Ал қылмыскерді қолға түсіруге көмек көрсеткен теміртаулықты облыстық ішкі істер департаментінің басшылығы марапаттады. Бүгінгі таңда күдікті азамат уақытша ұстау изоляторына қамалды. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 192 бабы 2 тармағы, яғни қарақшылық шабуыл фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Қарағанды коммерциялық колледжінің тәрбиеленушілері қаламыздың белді кәсіпкерлерімен кездесті. Жиында студенттер саудамен айналысудың әдіс тәсілдеріне байланысты сұрақтарын қойды. Бизнесмендер де жастармен көп жылдық тәжірибелерімен бөлісті. Аталмыш шара болашақ кәсібиелеріне үлкен сабақ болады дейді колледж ұстаздары. Кәсіпкерлермен кездесуге колледждің 100-ден астам студенті жиналды. Бизнесмендер жастарға нарық ережелерін түсіндірді. Екатерина Чикалова, колледждің 2-ші курс студенті, айтуынша көптеген жастар бизнесті жүргізу жолын түсінбегендіктен түрлі қиындықтарға кездесіп жатады. Екатерина өзі де желілік маркетингпен айналысады. Болашақта тамақ өнеркәсібін өркендетуді көздейді. Болашақта өзімнің асханамды или бутигімді ашқым келеді болашақта. И қазіргі айтатын кезе, біздің Қазақстан тәуелсіз болу үшін өзіміздің заттарымызды шығару керек. Мысалы, қазір қытайлықтар көбінесе бір рет пайдаланатын заттарды шығарады. Ол үшін Қазақстан заттарын шығару үшін оны артына ремонтқа тән келетін заттарды шығару керек. Сосын олар дейін Қытай жақтан алмай, біздің жақтан алады, потому что неге десем, біздің Қазақстан качественный товар шығарады. Качественный болғасын, значит, ол ремонту подлежит деген нәрсе болады. Кәсіпкерлердің айтуынша, ең алдымен тұтынушының сұранысын таңдауға жет. Оған қоса әр адам өзі жақсы білетін салада жұмыс істеу тиіс. Бизнес бастау үшін көп ақша емес, кәсіптің қыр-сырын, түрлі тетіктерін жақсы білу қажет. Өз бизнесін бастау үшін ақыл білімімен қоса тәжірибе де маңызды дейді кәсіпкерлер. Әрбір кәсіпкердің өзінің табатын табысы олардың өзінің икеміне қарай байланысты, олардың өзінің тәжірибесіне байланысты. Біріншіден біз конкуренттеріңізді біліп алыңыздар, олардың қандай бір жақсы жақтары бар, онда олардың қандай бір осал жақтары бар, сол жағының бәрін біліп отыру керек. Біріншіден жақсы маркетингтік ізденіс жасау керек. Қазақстан нарығында адам өзінің ата кәсібі мен заманауи талаптарды да ескерген дұрыс. Ең бастысы адамның ниеті мен талабына байланысты. Алдына қойған мақсатқа үлкен сеніммен ұмтылған жан түбінде үлкен істерді де игереді. Қазақ елі өз нарығын өзі жүргізсе, түрлі бәсекелестікке де төтеп бермек. Жаңабек Нарыф, Рүстем Беков, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазақ поэзиясының алыбына теңелген Мұқағали Мақатаев 85 жаста. Аты әйгілі ақынның мерейтойын Жайық Бектұров атындағы кітапхананың оқырмандары ерекше атап өтті. Жұртсүйер қауым талантты сөз шеберінің өмірі мен шығармашылығына қанығып, әнге айналған өлеңдерін бірге орындады. Ақының сыршыл лирикасына сусындап келген оқырманның саны көп. Кітапханаға келгендердің басым көпшілігі жастар. Жастайынан ақынның өлеңдерінен іңкәр сезімді ыстық махаббаты тапқан жұртшылық бүгінде ерекше көңілде отырды. Мұқағали Мақатаевтың шығармаларын ерекше сүйіп оқитын оқырмандардың бірі Қуаныш Мейрамқызы. Жастайынан Абайдың, Мағжанның поэзиясына қанықпын деген студент Мұқағалидің де өлеңдерін жанына жақын тұтады. Бүгінгі кешке ол ақынның бір туындысын жиналғандарға тарту етті. Алдында биік асуын асылу керек,
жылдамдығындай сәуленің. Поэзия маған жігерлендіріп береді. Өзі адамның барлық оқу білімі бәрі поэзиядан басталады. Қазақ поэзиясын жаңғыртқым келетін мақсатым бар. Әдеби кешке студенттермен қатар әдебиет саласының мамандары мен Қали Байжанов атындағы концерттік бірлестіктің өнерпаздары қатысты. Әдебиетшілер де ақынның шығармашылығын классикалық туындыларға теңіп, Мұқағалидің жырлары мәңгі жасайды деді. Дос Тұрғыстан келген уақытта Алатаудың белес-белес асқарларындай қасымнан кейін қазақ поэзиясы бір керемет талантты, керемет бір тұлғаны күтті. Ол Мұқағали Мақатаев. Бізде әрине жоспарлар көп, нәжас өспірімдермен жұмыс дегеннен кейін. Енді Мұқағали Мақатаевтың осы жыл сайын біз ақынның шығармашылығын осылай әртүрлі әдеби қонақ жай, немесе бір дөңгелек үстел, басқа шаралар, мәдени шаралар түрінде өткіземіз. Қазақ қара өлеңнің қағбасын айналған Мұқағали Мақатаевтың шығармаларын кеңінен насихаттау бойынша кітапханашылар алдағы уақытта да іс-шаралар жоспарлап отыр. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бірінші Қарағанды арнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздесейік.